игрок. Но я отмечу, что сейчас это один из топовых вратарей в Южной Америке. Шестикратный чемпион Колумбии в составе лучшего клуба этой страны Атлетико Националь. Но сейчас он, правда, выступает за Риверплейт. И вот перехват в центральной зоне. Хианачо, он уже почти в штрафной. Ну и Маскерано тут же исправляется за свою ошибку. Алга пас. Кене Болжола. Болжат мүмкін бар және есеп бірдіні. Лионель Месси. Да, прекрасный гол Лионеля Месси. Прекрасная передача из центральной зоны. Месси на скорости убегает от защитника и прошивает буквально защиту в дальний угол. И вот реакция Диего Марадоны, который на этом турнире уже успел начудить с сигаретами, с нарушениями правил. Здесь очередной такой эмоциональный аспект от главной звезды в истории аргентинского футбола. 1-0, Аргентина впереди. Сонымен Месси осы әлем чемпионатындағы алғашқы голын соқты. Әрине, пенальтиден мүмкіндігі болған жоқ. Ал қазір Эвер Банеганың тамаша пасы. Және Месси, міне, нағыз Мессиді біз осындайда көреміз. Мессиге дәл осы пастар жетіскен жоқ. Исландиямен өткен ойында да, Хорватиямен өткен ойындарда дәл осы пастар жетіскен жоқ. Қақпашымен бетпе-бет шығу және дәл осындай ашық, яғни сәттер. Бұл жерде барынша тырысқанмен Нигерия қорғаушысы жете алған жоқ. 22-ші нөмірдегі Кеннет Амеро барынша талпынғанмен бұл жолы жете алған жоқ. Жалпы атлет ойыншыларға келетін болсақ, Нигерияда бұндай ойыншылар өте жеткілікті. Жылдамдығы болсын, физикасы болсын, күші. Атлет Меркадо. Дальше в центральную зону на Энце Переса. Перес переводит здорово направо. Меркадо ускоряется, но это Месси. Месси с мячом против него Идову. И Месси назад в центральную зону на Маскерано. Маскерано возвращает на освободившегося Месси. Месси в касание. Шикарная просто передача на Игуаина. И там на выходе действует здорово Фрэнсис Узоха. Получает он, похоже, по голове в этом небольшом столкновении с нападающим Ювентуса. И идет проверять самочувствие молодого вратаря Джуней Чакыр. И похоже, что потребуется медицинское вмешательство. Ну, посмотрите, с места сквозь две пары ног. Феноменальная просто передача. И там Игуаин немножечко не добежал. И столкнулся в итоге с вратарем сборной Нигерии. Да, досталось, конечно же, из... Хорватия, Исландия, қарсы құрамды. Хорваттарға қарсы өткізуі тиіс еді. Өйткені классикалық төрт қорғаушы үлкен мүмкіндік береді. Ал қазір Ди Мария. Ди Мария қарсы ойын ережесі бұзылды. Және бұл жері сары қағаз. Джуней Чакыр қазір ойланбастан сары қағаз көрсетіп отыр. Джуней Чакырдан. Бұл жерде ешқандай да пенальти жоқ. Пенальти сұраған жоқ. Қырғызстандағы жағдай айып соққысы онсыз да бар. Міне жылдам шабуыл. Аргентинаның жылдам пасы. Ди Мария бар күшін салған еді. Бар жылдамдығын іске қосты. Бірақ ойын ережесі бұзылды. Және бұл соңғы сәтте болған, яғни соңғы қорғаушының бұзған ойын ережесі. Бұндай сәтте кейбір төрешілер тіпті алаңнан ойыншыны қуып тұрды. 2014 жылы дәл осы нүктеде Мессидің Атлетико Мадрид қақпасын, яғни Тибо Куртуа қорғаған қақпаға голды сүңгіте салғандығын білеміз. Сондықтан Месси алаңға жақын тұстан кез келген нүктеден гол соғатын мүмкіндік бар. Осы маусымда Испания чемпионатында Месси айып тобынан өте көп гол соқты. Ендеше күтейік дәл қазіргі сәтте. Қаншалықты бұл гол болуы мүмкін. Месси және бұл жолы қақпаның бағанасы қазір голдан аман алып қалды. Қақпашы ешқандай да көмегін бере алған жоқ. Бұл жолы бағана көмектесті қазір Нигерияның екінші голды жіберіп алмауына. В офсайд попадает Ди Мария. Еще раз нам показывают повтор удара Месси со штрафного в дальний угол. Там вроде бы Изоха и контролировал полет мяча, но вполне мог и не спасти. Вполне, да, нет, все-таки спас. Синий номерде жартай қорғаушы Адженикара Этеба. Қазір пас асырмақ, пас асырылды. Және тағы да Николас Атаменди қазір допталып шықты. Төрешінің сары қағаз көрсеткен сәті және бұл басқа емес Хавьер Маскерана көрсетілді. Бұрыштамада оның орындаған сәтте Маскерана ойын ережесін бұзды деп есептейді. Қайталап көрейік. Төреші қазір пенальти деп белгілей ме? Әзірге нүктені көрсеткен жоқ. Міне нүктеге енді ғана барды. Демек қазір пенальти. Ал бейне қайталауға қазір жүгіне ме жүгінбей ме білмейміз. Джуней Чакыр бұған дейінгі ойында пенальти белгілемеген еді. Ал қазір белгілеп отыр.
6-шы нөмірде өнер көрсеткен жартылай қорғаушы Леон Балагун қарсы өнер жасаған екен. Әрине, бұл жерде пенальти деп айту өте қиын. Қазір тіпті тартып құлатты деп айтуға да келмейтін сияқты. Не знаю, Жандос, я бы здесь не согласился с решением главного тренера. Таких эпизодов сотни происходит в каждом матче. Еще более жестко на этом чемпионате мира мы видели, как укладывали нападающих на газон. И за это не давались ни пенальти, ни желтые карточки. Как бы то ни было, на старте второго тайма сборная Нигерии получает право на пенальти, который выведет в лайв-таблице, выведет сборную Нигерии вперед на второе место выше сборной Аргентины. Сонымен дебютті матч өткізіп жатқан алғашқы минуттан бастап бұл Аргентинаның қақпашы 12-ші нөмірдегі Франко Армани және Виктор Мозес. Мозес және есеп бірде бір. Нигерия қазір матчтың екінші таймы басталу салысымен есепті теңестіріп отыр. Бұл Виктор Мозестің, яғни Челси жартылай қорғаушысының ұлттық құрамада соққан 11-ші голы. Виктор Мозестің. Мозес жалпы бүгін бар жоғы 37-ші матчын өткізіп жатыр. Және 12-ші голын соғып отыр. Осы әлем чемпионатындағы екі матчқа да қатысқан ойыншы жалпы Нигерияның басты жұлдыздарының бірі. Ахмед Мусадан бөлек, дәл осындай Мозес секілді ойыншылар да бар. И Бока Хуниерс на данный момент очень уверенно лидирует во внутреннем первенстве чемпионата Аргентины. Ну, все мы знаем прекрасно, что в Аргентине топовый клуб это Бока Хуниерс. И вот сейчас Павон мчится по правому флангу. Есть возможность прострелить на дальнюю. И в подкате шикарно действует Леон Балагун. Нет, это Экон, прошу прощения. Балагун там на дальнем готовился принимать. А Экон в центральной зоне прочитал вот эту передачу. Ну да, пас асыруға мүмкіндік берген жоқ. Индиди осымен Мессидің де пасын жауып үлгірген еді бұған дейін. Жылдам шабуылын да сұраған кезде. Ал қазір Игало. Игалоның пасы. Джон Оби Микель команда капитаны. Микель қазір пас берудің қаншалықты қажет екендігі білмейді. Өйткені Ахмет Муса оған дейін апсайтта болған еді. Енді дұрыс пас берді. Алыстан тепті және алыстан тебуін тепті-ау Индиди. Бірақ қақпадан биік кетті. Егер бұл гол кіргенде Аргентинаның қандай күйде болатындығын білмесе. Сондықтан әлде болса мүмкіндік үміт сақталады бұл командада. Бұл Нигерия, которая заметно выше, то есть статистически выше, и сейчас может выход 2 в 1 состояться. Муса, это его тема, бежать, бежать, передача туда, на дальнюю. И здесь не очень удачно действует защитник. Боже, какая ошибка сейчас. И как не забивает Игало. Тут же показывает Игало, что там была игра рукой. Микел говорит, не лезь, мы сами разберемся. И здесь, похоже, Оби Микел абсолютно прав. Он капитан, и он должен разговаривать. Тем более в такой напряженной ситуации Игало может просто на ровном месте схватить желтую карточку. По-прежнему кровоточит Хавьер Маскерано, а Джуней Чакыр связывается со своими видеоассистентами. Давайте смотреть, что же там было. Роха выпрыгивает, попадает ему мяч в руку. И это вполне может быть еще один пенальти в ворота сборной Аргентины. Ну как же так? На ровном месте Маркус Роха здесь может подвести свою команду. Просто невероятно. Все видел. Должен был спокойно головой выбивать, ему никто не мешал. И Галу даже не пытался с ним вступать в борьбу. И Джуней Чакыр идет смотреть пенальти. И если сейчас судьба не повернется, фортуна не повернется и какой-то долг не отдаст аргентинцам за пенальти, назначенный в начале тайма, то Нигерия получит право на второй 11-метровый. И Галу брак. Қарасаңыздар, шабуылды соңына дейін жалғастырды. Игало бұл жолы тоқтауы тиіс еді. Сонда пенальти жоқ, пенальти жоқ. Енді 3-1-дей шабуылшы жүр. Лионель Месси. Агуэра қосылды. Игуаин бар. Дәл қазір пас асырған. Месса. Телефика. Телефикан пасы және Игуаин қазір жеңіс голын соғатын және плей-оффқа шығаратын тамаша мүмкіндік еді. Игуаин бірақ топта төбеге тепті. Лучший шанс сборной Аргентины во втором тайме. Абсолютно никто не мешал сейчас нападающему Ювентуса как минимум попасть в створ.
И вот такое разочарование Сити вот в этой роли и в Валенсии, в своем предыдущем клубе. Но такой, казалось бы, мастерский шанс, как угловой, не использует и сборная Нигерии в атаке. И Галло пробивает. Первый на подборе оказывается Муса, но защитники его успевают накрыть. Теперь уже сборная Нигерии не использует шикарный просто шанс. Моузес, продолжается атака, теряет. Муса первый на мяче. Его успевают накрыть защитники. Подкат и показывает, что это был штрафной на Вильфреде Ндиди, Джунейд Шакыр. И это будет, похоже, желтая. Нет, борец за гелем в этом эпизоде турецкий рефери. Ну как здесь Игало не забил? Прямо попадает, прямо во Франко Армани. Не знаю, было ли там какое-то продолжение в виде партнеров, может быть, свободная передача. Команда упала. Кене команда шин. Уйти. Жақсы үміт сила отыр. Десе де қазір стандарт жағдай. Өте қауіпті айып соққысы. Этебо у мяча. Пять футболистов сборной Аргентины в стенке. Там же и обе Микел. Этебо разбегается. Этебо! Показалось. Нет, во внешнюю сторону сетки мяч попадает. И Армани быстро спешит. Ну, чуть-чуть, буквально считанных, наверное, ну, десятков сантиметров не хватит Меркадо. Меркадо, подача в штрафную. Один удар! Сборная Аргентины забивает второй мяч. Маркос Рохо. Да, она колна тиген ойынша. Маркос Рохо. Осылайша, мне есепте Аргентинан алға шығарып отыр. Және қатар өтіп жатқан матчпен есеп қалатын болсақ, дәл қазір Аргентина плей-оффқа өте жақын команда. Өйткені Исландия мен Хорватия арасындағы матчта есеп теңде тең. Бірде бір. Және Диего Армандо Марадона. Бізге мұны көрсетудің ешқандай да қажет жоқ деп есептейміз. Әрине, бұл қуанышта болған жағдай. Есеп 2-1. Аргентина есепте алды. Я не удивлюсь, если после этого жеста Диего дадут звание там почетного жителя города Санкт-Петербурга. Но так себя вести, конечно же, не очень правильно. Но что уж говорить, это легенда, которая, ну, может в каком-то моменте себе это позволить, тем более здесь на эмоциях. Ну а здесь, как же так, замечательно просто сборная Нигерии оборонялась во втором тайме. И очень долго аргентинцы не могли перевести мяч направо, а он напрашивался, этот перевод, долго напрашивался. И нигерийцы должны были к этому переводу подготовиться, но не подготовились. Евгений Осыгылды екі қорғаушысы, қазір Габриэль Меркадон паса, және Маркос Роханың гола. Бұған Игуайнды мүмкіндік болды ма? Болды. 100% мүмкіндік болмаса да гол соғатын мүмкіндік еді. Таза шабуылшы Игуайн. Агуэро шықты. Агуэрода әзірге мүмкіндік болған жоқ. Шабуылшылар ештеңе істей алған жоқ. И барлық Мессиді қазір тұтастай Нигерия.